Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін ауызашарға осындай тойымды сағат 1-ге әзірлейік. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Ең алдымен қайнатылған тауық етін осылай ұзынша соломка етіп турап аламыз. Оның үстіне тура солай туралған, яғни соломка ретінде туралған қиярымызды да турап салатын боламыз. Оның соң үстіне үккіштен өткізілген сырымызды қосамыз. Және картофель пай деп атайды. Болмаса дүкендерде сатылады. Осындай чипсаларды салып жібересіз. Оның үстіне консервіленген горохыңызды қосып, майонезіңізді қосып, тұзыңызды қосып, жақсылап араластырасыз. Ауызашарға сорпалардың жанына қоюға болатын өте бір тойымды әрі пайдалы салат болып танылады. Міндетті түрде жасап көріңіз, өте дәмді шығады. Мені қолдап кетіңіз.